Бразилияда қуаңшылық мәселесі ұшығып барады. Мұндағы Амазонка өзендегі су деңгейі кейінгі жарты ғасырда ең төменгі межеге жеткен. Салдарынан жергілікті фермерлер шаш етектен шығынға батты. Кезінде шалғайдағы өңірлерге қажеттінің бәрі негізінен өзен арқылы жеткізілетін. Қазір бұл елді мекендерге тікұшақпен ғана қатынайды. Ал кейбір аудандағы оқушылар қашықтан оқуға көшкен. Әсіресе Амазон штатындағы ахуал күрделі. Мұнда қыркүйекте төтенше жағдай жарияланды. Бразилиядан бөлек құрғақшылық Венесуэла мен Колумбия тұрғындарында қыспақ қалды.